әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Астана қаласында 2017 жылдың 15 қыркүйегінен бастап Сергек бейне фото тіркеу жүйесі жол ережесін бұзған жүргізушілерді тіркеп әкімшілік жауапкершілікке тарта бастағанын білеміз. Осыған байланысты жаңа құрылғыларды қала көшелеріне көптеп орнату мақсатымен оның жұмыс істеу тәсілдеріне деген жұртшылықтың алаңдаушылығы мен қызығушылығы арта түсті. Расында да көпшілікті қобалжытып отырған заманауи аппараттардың қандай ерекшелігі бар? Жолда жүру тәртібін сақтамай мүлт кеткендерге салынатын әкімшілік айыппұл олардың қалтасына қандай салмақ түсірмек? Оны жеңілдікпен тездетіп төлеудің мүмкіндіктері бар ма? Қазір Астанада жол ережесін бұзып, алақ ұйындатып жүретін көлікті кездестіру қиын. Қай көшеге қарасаңыз да жылдамдықты асырмайтын тәртіпті жүргізушілер. Қазір екі көлік иесінің біреуінің аузындағы әңгіме сергектен сақ болыңыз деп құлақ қағыс жасап жатқаны. Ассалаумағалейкум, көз қарақты көрермен, арнада Арайлы Астана эфирде мен Арлан Заданов. Біз бүгін елордалықтардың қауіпсіздігі үшін қолға алынған жобаның мүмкіндігін сөз етеміз. Камера қала тұрғындарына таңсық емес. Қазір кез келген аулада зәулім үйлердің кіреберістері мен әрбір ғимаратта бейнебақылау бар десек қателеспейміз. Олардың пайдасында жоққа шығаруға болмайды. 2015 жылы қаланың ірі-ірі көшелерінде 35 Vokort, 25 Vokort Циклоп, 10 Vokort трафик аппараты орнатылды. Әсіресе Vokort Циклоп қондырғысы туралы жақсы пікір айтылғанында ұмыта қойған жоқпыз. Алайда кейін олардың жұмыс істеу мүмкіндіктерінен де, одан қалай сытылып кетудің жолдарында астаналықтар жақсы меңгеріп алды. Ал Көркем Телеком жауапкершілігі шектеулі серіктестік жасап шығарған сергектің жөні бөлек. Ол жол ережесін бұзсаңыз, үн-түнсіз жазып алады да, көлігіңіздің нөмірін, уақытын, өзіңіздің қимыл қозғалысыңызды автоматты түрде орталыққа береді. Жалпы мемлекет басшысының Сандық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына сәйкес осы Астана қаласында Smart Астана жобасы іске асырылып жатыр. Осы жобаның аясында өздеріңіз білетіндей мына сергек фото бейне бақылау жүйесі камералары қала бойынша орнатылып жатыр. Бұл жобаны орнату, жобаны іске асыру аясында қазақстандық IT компаниямен жекешелік және әріптестік шарт жасалды. Жобаны іске асыру қаражаты инвесторлар тарапынан тартылып жатыр. Яғни толығымен инвестор өзі қаражаты есебінен осы камераларды сатып алу және орнату шарт бойынша іске асырылып жатыр. Аталмыш жоба аясында камералар қаланың барлық аудандарын қамтитын болады. Яғни бұрын камералар жоқ жерлерде, яғни шет аумақтарында, атап айтқанда пригородный, Чугунка, лесозавод сияқты қаланың шет аймақтарында барлығымен толығымен қамтылатын болады. Аталған жүйенің негізгі мақсаты жылдамдықты арттырған, қоғамдық көлік жүретін жолақпен жүрген және тоқтау сызығынан асып кеткен жол ережесін бұзушыларды қалт жібермей тіркеп отыру. Ал одан әрі олармен қалай жұмыс жүрмек? Әкімдік қызметкерлерінің түсіндіруінше, камераның қырағы көзіне іліккен көлік жүргізушілеріне бірден әкімшілік хаттама толтырылмайды. Тек өкілетті орган асықпай тексергеннен кейін ғана келіп түскен құжаттар негізінде ұйғарым шығарылады. Бұл жерде бірнеше мәселе бар. Жасыратыны жоқ, қала көшелерінде кептеліс жиі болып тұрады. Жобаны жасаушылар мұндай жағдайды да ескеретін сөзсіз. Кептеліс бола қалғанда немесе бағдаршам істен шыққанда жол қиылысына көлік қозғалысын реттейтін инспекторлар келеді. Ал инспектор жоқ көшелерде болған ереже бұзушылықтарды камера талдау орталығына жібергеннен кейін мамандар оны бірнеше қайтара сүзгіден өткізеді. Егер қоғамдық көлік жолағына түсіп кету немесе тоқтау сызығын басу осы кептеліс кезінде болса, онда ол ескеріледі. Айыппұл салынбайды. Алайда стоп сызығын алды кептеліс екенін көре тұра қасақана басатындар мен бағдаршамның қызыл белгісі жанғанына қарамастан жол қиылысына шығып кететіндерге бұл ескертудің қатысы жоқ. Проект по фото видеофиксат. Мұның барлығы еріккеннің ермек емес. Жол қауіпсіздігін қадағалауды күшейту мақсатында туындап отырған іс-шаралар. Сараптама көрсетіп отырғандай, жол көлік оқиғаларының 80% жылдамдықты шамадан тыс көтергеннен болады. Бұған қоса қала көшелерінде жол менікі дегендей көпе көрінеу жол ережесін бұзып, көпшіліктің ашу ызасын туғызатын жүргізушілер көбейіп кетті. Бір айда елордада болған 120-ға тарта жол көлік оқиғасының тең жартысынан астамы жылдамдықты шамадан тыс арттырғаннан болған. Сергектің арқасында елордада өткен 8 айда 174 қылмыстың беті ашылып, 33 мың адам ереже бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қылмыс деңгейі 32% азайып, жол көлік оқиғасы 20% кеміген.
Этот проект он Буган дейин Елордада 6000га тарта жылдамдык өлчөгүч куралы болса, энди 400 көшө кыйылысы менен жол капталдарында 4000га тарта өзүбүздүн отандык өнүмүз сергек фото бейне аппараты орнотулду. Олардын санын жыл аягына дейин 13000га жеткизүү көзделүүдө. Ну, естественно, преступления дворовых там и так далее. Ал энди жол полициясынын жумусу жеңилдеди ме деген сауалга келер болсак, бул жерде таяктын эки уши бар. Жаңа кондургулар көпчүлүккө психологиялык акыбал тогузуп, күнү-түнү бакылап турууга жакса. Бул жагынан алганда жол полициясынын жумусу жеңилдеди деп айтууга болот. Дегенмен кай убакта да адам фактору биринчи орунга чыгатыны сөзсүз. Сол кадагалоо аппараттарынан процессингдин орталыкка келип түшкөн маалыматтарды талдап зерттөө жол полициясы кызматкерлеринин моюнунда. Бул жердеги маселе адамдарды жазалоо эмес. Тәртіп бұзушылықта болдырмау. Осы тұрғыдан барлық материалдар елеп екшеліп, тек жол ережесін өрескел бұзғандарға. Немесе, бір қателікті бірнеше рет қайталағандарға ғана ұйғарым шығарылып, айыппұл төлеуге жіберіледі. Осының барлығы ауқымды да ауыр жұмыс. Ал оны қалалық жол полиция қызметкерлері күн сайын өз дәрежесінде атқарып келеді дейді Астана қаласы инвестиция және даму басқармасы басшысының орынбасары Ерлан Орынбасарұлы. Орнатылған камералардың сапасы жоғары, яғни ол біздің ауа райымызға бейімделген минус 50 градустан плюс 50 градус температурасында жұмыс істейді. Камераларда көліктердің нөмірін оқитын, олардың жылдамдық режимін, сосын тоқтаусыздығына, тұтассыздығына, бас лайн дейміз, осыларға өткен тіркейтін автоматты түрде нейрондық жүйе орнатылған. Болашақта бұл тізім кеңейе береді. Сонымен қатар қаладағы машиналық нақты сан кез келген нөмірін оқуы 99%-ға дейін дәлдікпен анықтауға болады. Ауа райын анағұрлым дәл болжауға 50 метео және экологиялық құрылғылар орнатылды. Бұдан бөлек көліктердің нөмірлерін анықтау үшін жүйе үлкен мәлімет көлемін жинақтауға яғни биг датаны жинақтауға мүмкіндік береді. Камералардың 20 еселік есетілген жақындатуға дейін мүмкіндігі бар. Яғни бейне бақылау жүйелері 100 метр қашықтықта дейін көліктердің құқық бұзушылықтарын анықтауға болады. Қаламыздағы ішкі істер департаментінің қызметкерлері, яғни көшедегі планшеттермен жабдықталды барлығы. Яғни осы планшеттерде камералардан түскен құқық бұзушылықтар жедел онлайн режимінде офицер ішкі істер департаментінің базасына келіп түседі. Яғни тез анықтауға көмектеседі. Жол мұраты жету. Олай болса, межелі жеріңізге уақытында есендік саулықта жету үшін жол ережесін қатаң сақтап, жолда абай болыңыздар. Осы аптада Астана қаласындағы мүмкіндігі шектеулі жандар Республикалық Әзірет Сұлтан мешітіне қонаққа келіп, арнайы ұйымдастырылған мерекелік шараға қатысып қайтты. Жалпы бүгінгі міне өздеріңіз куәгер болған қош келдің азын ауыр затты қайырымдылық шара, ол біздің мешітіміздің жыл сайын ұйымдастыратын дәстүрлі шарасы. Жалпы өздеріңіз білесіздер, ислам діні ол қайырымдылық діні, ислам діні мейірімділік діні, махаббат діні. Сондықтан мінекей көктемнің алғашқы күндерінде өздеріңіз білесіздер, жаңағы бірінші наурыз шүкіршілік айту күні, рахмет айту күні, солармен тұспа тұс қылып мінекей осы барлық тіршілік иесі аузы көкке жеткен кезде мінекей жаңағы қыстан тіріліп жақсы бір тіршілікке ілінген кезде осы шараны ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы пайғамбарымыздың хадисі бар: «Мән лә ярхам лә юрхам» дейді. Яғни кім мейірімділік танытпаса, қайырымдылық жасамаса, Алла тарапынан да ол адамға қайырымдылық, мейірімділік жасалмайды дейді. Сондықтан жалпы біздің дініміз мінекей осындайдың қолындағы барын жаңағы мұқтажға бөлісіп, жаңағы жетімнің басынан сипайтын дін. Жалпы Әзірет Сұлтан мешітінің қайырымдылық шаралар жобасы әзірленген болатын, 2018 жылға арналған. Соның бір тармағы мейірімділік мекені. Жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының мешіт қызметкерлеріне жүктеген төрт үлкен міндеттемелері бар. Сол міндеттеменің бір тармағы, бір жолы ол қайырымдылық. Сондықтан мінекей осы мейірімділік мекені жобасы аясында Алла қаласа көптеген қайырымдылық шаралар жасалады ай сайын иншалла. Сол Астананың 20 жылдығына үлкен қайырымдылық шараларды жоспарлап отырмыз, бұйырса
өздеріңізбен бірге Алла қаласа осы асыларына мен араласып сол шараларды атқаратын боламыз иншалла. Қайырымдылық шараларының қара шаңырағында өткен бұл отырысқа бас қаламыздағы 250 мүмкіндік шектеулі жан қатысып, арнай жайылған дастарханнан дәм татты. Осман деген немерем бар, осы баламен бүкіл жерге емге бәріне апарамын. Енді үмітімді үзбеймін, емдеймін баламды, жүргіземін деп. Балам жүре алмайды. Қызылордаға да жүрейін деп отырым. Емге апарам екі айға. Енді бүгін мереке ғой, Наурыз күні. Бәріне осы Наурыз құтты болсын. Ақтары мол болсын, әрқашан тек дастарқандары жақсылыққа жайылып, әр атана үміттерін үзбесін, күшті болсын. Бұндай балалар мен оңа емес, бәрін де түсінеміз, бәріне де көну керек. Енді осы мешіттің имамдарына осында үстел жасап жүгіріп жүрген балаларға бәріне рахметін айтамыз. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Шара шымылдығы қасиетті Құран аяттарымен түріліп, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасының орынбасары Әзірет Сұлтан мешітінің бас имамы Наурызбай Тағынұлы сөз бастап, барша қонаққа құттықтау лебізін білдіріп, мүмкіндігі шектеулі жандарға құлшылық ордасының қашанда қамқорлық танытуға әзір екенін айтты. Көп шыққаннан кейін жол келген кезде қуанып, Аллаға шүкір етіп, осы күндерді жақсы ниеттерменен күтіп алып, бір-біріне тілектейтін болған. Тіпті біздің бас өңірлерімізде көрісу рәсімдері басталып, яғни бір-бірімен құшақтасып көрісіп, бір-біріне тілектейтін күн. Және де қазақ халқы осындай мерекелерде ақ көк болсын, ақ мол болсын деп бір-біріне тілейді. Яғни мерекелі болсын, жағдай халықтың жағдайы дұрысталып, ырыстың еселі болсын деген сияқты осындай жақсы ниеттерді Алладан сұрап, тілектерді бір-біріне осындай жақсы тілектермен Бұдан бөлік қонақтарға концерттік бағдарлама ұсынылып, ән мен жырдан шашу шашылды. Меймандар арасынан өнерпаз жандар өнерін ортаға салып, жарым көңіл жандардың жабырқау жүзіне күлкі үйірді. Барша қазақ елін алда келе жатқан өзіміздің қазақтың төл мерекесі Наурыз тойымен құттықтаймын. Құлындарың ойнақтап шаба берсін. Жұлдыздарың маңдайда жана берсін. Айта кету керек, Әзірет Сұлтан мешітінің ұйымдастыруымен жүзеге асқан игі шараға Астана қаласы әкімдігі әлеуметтік қызмет көрсету орталығы мен Мұмтаз мейрамханасы қолдау көрсетіп, сырқат жандардың құлшылық ортасына келіп, сергіп қайтуына септігін тигізді. Біздің әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 400-ге жуық балаға әлеуметтік қызмет көрсетеміз және 400 жалғызбасты қарттарға арнайы әлеуметтік қызмет күнделікті көрсетіледі. Сәуір айынан бастап біздің орталықта және де 3 бөлімше ашылады, яғни 160-ға жуық мүмкіндік шектеулі бала және 80-ге жуық жалғызбасты қарт адамдарға тағы да қызмет көрсетудің көлемін арттырамыз деп отырмыз. Республикалық Әзірет Сұлтан мешітімен 2016 жылдың сәуірінде Астана қаласы әкімдігі жанынан құрылған әлеуметтік қызмет көрсету орталығының ұйымдастыруымен өтіп жатқан бүгінгі қош келдің әз Наурыз атты іс-шарада бүгін екі кішкентай сәбидің тұсауы кесіліп жатыр. Осы уақытқа дейін бұл орталықтан 14 кішкентай бүлдіршіннің тұсауы кесілген және бұл бүлдіршіндердің әрқайсысы кейбірінің жасы 5-ке, кейбірінің жасы 7-ге дейін денсаулық жағдайына байланысты қадам баса алмай жүрген бүлдіршіндер сол орталықтың қызметкерлерінің ең шарасының арқасында тай-тай басып кеткен жағдай бар екен. Мен өте ризамын, орталықтың басшылары мені таңдап, маған соны ұсынғаны. Мен шын жүрегімде жаңағы кішкентай балаға, жаңа бір жасар бала ғой енді, әлден мүгедек болса да сол ауруынан, сол кемшілігінен айырылып кетсе екен деген тілегім бар. Өзім шынымен Алла тағаладан сұрап, соны жаңа тұсауын кескен кезде осы балапан жүгіріп кетсе екен, қадамын сондай нық бассын осы өмірде деп, жаңа биіктен көріне берсін, адал, жақсы осы қоғамымыздың азаматы болып өссін деп тілек білдірдім. Бүгінгі айтпағымыз осы болды.
Алла есендікте жүздестірсін.